Бүгін көретіндеріңіз. Көктемде иммунитетіңіз әлсіресе. Үшті пішініндегі ашық хат жасау үлгісі. Үйге киетін сүйретпе, аяқ киім. Бүгін біз сіздерге үйге киетін жеңіл сүйретпе аяқ киімді тігу үлгісін көрсетеміз. Ол үшін ескірген джинсы киімдер жеткілікті. Ендеше, арнамыздан алыстамаңыздар. Сәлеметсіздер ме, қымбатты көрермендер. Бүгінгі бағдарламамызда біз үйге киетін сүйретпе аяқ киімді тігеміз. Ескі джинсыларды пайдаланамыз. Мінекі бір бөлігін алдық, қазір джинсымыздың алдыңғы бөлігі. Алдыңғы бөлігін кесіп алып дайындадық. Бізге керек, әрбір аяқ киімдердің ішінде болады ұлтарақ. Ұлтарақты пайдаланып, содан размерін аламыз. Әркімге өзінің керек размерін алады. Және де бізге керек фетр. Фетр кішкене аяқты табанын жұмсарту үшін, және жылылық үшін пайдаланамыз, кішкене жылырақ болады. Осылай қалған ұлтарақтан өзімізге арнап, лекала шығарып аламыз. Мынандай. Сосын үстіңгі лекаласы, мына үстіңгі жағы. Оны өздеріңізде жасап алсаңыздар болады. Өйткені мына жағы кеңдігі біз 19-20 сантиметр дей аламыз. Аяқ киіміміздің үлкендігіне және кішілігіне байланысты. Мынау қазіргі алғанымыз 36-шы егер размерлі болса 19 сантиметр. Төменге қарата 13 сантиметр алдық. Астыңғы жағына қарата келгенде кішкене доғалдау жасаймыз. Мынау осындай лекала болады. Және бізге керек кожа заменитель. Кожезаменитель астыңғы табанына пайдаланамыз, су өткізбес үшін астыңғы жағына. Енді осы барлық материалдарымызды кесіп аламыз дайын лекалмен. Неке мынандай лекалы? Бізде енді алдыңғы екі аяғымыз, оң аяқ және сол аяғымызды кесіп аламыз сүйретпеміздің. Неке ақырындап айландырып сызамыз. Және екінші аяғын сызып аламыз. Дәл солай фетрді да сызып аламыз. Сызып алдық. Енді үстіңгі жағын сызып алайық. Үстіңгі жағын кожадан сызудың қажеті жоқ. Тек қана фетрмен матадан сызбасақ жетеді. Не екінші бөлігі. Сыздық. Енді негізгі матамыз джинсы. Оны да сызып аламыз. Енді джинсымыздың үлкендігіне байланысты ыңғайлап қойып алайық. Астыңғы бөлігімнің табаны. Мінекі табанын сызып аламыз. Екінші табаны кішкене ыңғайлап қояйық келетін жеріне. Табанын сыздық, енді үстіңгі жағын сызып аламыз. Мынау беті. Кішкене тігіске қалтыру үшін 1 сантиметрдей орын қалтырып сызсаңыздар болады. Мынау біреусі және біреусін кесіп алайық. Енді осы дайындағандарымыздың барлығын кесіп аламыз. Сызған орындармен. Қазірге кішкене артықтау кесе беріңіздер, кейін тігілген кезде тегістеп жібереміз. Джинсымызды кесіп алдық. Енді фетрмен кожасын дайындап қоямыз. Сосын тігеміз. Фетрден дайындаған бөлшегімізді үстіңгі бетін екеуін қабаттап тұрып, дәл ортасынан тағы бір кесіп аламыз. Екінші беті, оны да дәл солай ортасынан кесіп алайық. Енді қалған табандарын кесіп аламыз. Кішкене артықтау ала беріңіздер. Кейін түзеген кезде түзеп аламыз. Тігіп болғаннан кейін тағы бір рет астынаровка жасаймыз, сол кезде түзейміз. Мінекі бүткіл өзімізге керекті бөлшектерді кесіп алдық. Енді тігуді бастай берейік. Мінекі енді сүйретпе аяқ киімімізді тігуді бастаймыз. Табаны 3 бөліктен тұрады. Былғары,
фетр, және негізгі бөлік джинсы. Үшеуін бір-біріне қосып тігіп аламыз. Былғарыда машинкамыз дұрыс жүрмесе, майлап қойға болады. Майлау үшін өзінің машинканың өзінің майын пайдаланамыз. Былғарының бетін майлап аламыз. Майласақ, машинканың табанында тез сырғиды, және тез жүреді. Неке табанын дайындап алдық. Енді текстеп бұны жан-жағын кесіп шығамыз. Бетіндегі бөлшегім, нау, біздің 4 бөліктен тұрады. Екеуі астыңғы бөлігі болады, екеуі үстіңгі бөлігі болады. Асты, үсті, ортасында фетр болады. Біз бағана фетрді ортасын бөліп кесіп ағамыз. Енді дәл солай, мына үстіңгі бөлігінде кесіп аламыз ортасынан. Мінекі бөлемізде бір бөлігіне астыңғы бөлігін біреу қоямыз, ортасына бір бөлшегін саламыз, және бетін біреусімен жауып шығамыз. Сонда асты да үсті де жабық болады. Енді осын айландырып, текстеп тігіп шығамыз. Міне, бетін бір бөлігін дайындап алдық. Енді осының жан-жағындағы жалбыраған жіптер көрінбес үшін былғарымен шетін көмкеріп шығамыз. Тігіп болдық. Міне, бізде екі бөлшек тұр. Екіге бөлген себебіміз, өткені біздің үстіңгі бөлігі үлкендеу, аздап үлкендеу. Сол үшін біз бір шетіне қарата тігеміз, бір шетіне аламыз. Сонда тапочкамыз жақсы жатады. Мынаған жатуына қарата айландырып тігеміз. Мына жеріне үстіне түйме, бір әдемі заттар қойымызға болады. Енді мынаны бетіндегі тігер алдында мына жерлерін белгілеп аламыз. Тапочкамыздың басталатын жерін белгілейміз. Белгілеп аламыз. Міне, бір жағын белгіледік. Дәл солай екінші жағын да белгілейміз. Және екінші тапочкамызды да міне екеуін біріктіріп қойып тұрып, екеуі екі түрлі болып қалмас үшін екіншісін де белгілеп аламыз. Белгілеп аламыз. Енді бетін бастап тіге берсек болады. Бір жақ бөлшегін тіктік. Енді екінші бөлшегін тігіп аламыз. Егер артық орындары шығатын болса, кейін кесіп алып тастасақ болады. Сүйретпеміз дайын болды. Екеуісі мінекей. Енді былғарымен айландырып, шетін текстеп, шет-шеттерін жауып шығамыз. Міне, сүйретпе аяқ киім дайын, оңай, әрі тез, сіздің де қолыңыздан келетініне сенімдіміз. Құрметті көрермен, алдағы уақытта қалдық джинс маталардан тағы да бірнеше киім түрлерін тігуді көрсетеміз. Бізбен бірге болыңыздар. Көктем және күз маусымында адам ағзасы әлсіреп, иммунитеті төмендейді. Иммунитет дегеніміз ағзаның қорғаныс күші. Ал сол әлсіздіктің себебі неде? Одан қалай қорғанамыз? Бұл туралы Алматы қалалық номері 5-ші емхананың дәрігері Хадиша Сұлтанқұлова әңгімелейді. Қорғаныс қабілетті иммунитетті көтеру үшін салатты өмір салтын ұстану ең тиімді жағдай. Мысал үшін жылдам жүру, дене шынықтырумен айналысу, қан айналымы жаңағы жақсаратын болса, ағзадағы оттегінің денеге даруы жақсара түседі. Иммунитеті әлсіз адам аурушан келеді. Себебі кез келген ауруды тез қабылдап алады және тез шаршайды, қабағы салыңқы жүреді. Бозғыл тартып тұрады, құрғақ,
сосын шаштары түсе бастайды, ол да жағы иммунитеттің төмендігінен болады. Иммунитеттің әлсіреуіне күнделікті тағамдардың ықпалы бар, яғни... Құнарлы ас ішу керек. Барлық жағынан қамтылған, мысалы үшін витаминдер, дәрумендер бар, жағы, белоктар, байлар бар, барлық жағынан қамтылған құнарлы ас ішу керек. Сосын пайдалы тұнбалар ішу керек, мысалы үшін шөптерден, неше түрлі жеміс-жидектен жасалған тұнбалар ішу керек, сол жағы иммунитетті көтереді. Әлсіздіктің тағы бір себебі күйзеліс, уайымға берілу, көңіл күйдің болмауы дейді дәрігер. Сонымен қатар, салқын суменен жуыну керек, және салқын суға малып алынған немен сүлгімен сүртіну керек. Сол кезде денемізде қан жақсы жүреді, яғни иммунитет көтеріледі. Ал иммунитетті көтеру үшін жарнамасы жер жаратын кез келген дәрумендерді қабылдауға болады ма? Мысалы үшін енді дәрумендер, витаминдерді дәрігерлер дайындайды. Әрбір адамның оны дайындау үшін алдыменен қан тапсыру керек, анализдерді сараптамасын көріп, содан кейін дәрігер тағайындайды, дәрілерді. Мамандардың пікірінше әлсіздікпен күресудің ең басты қаруы – салауатты өмір салтын ұстану. Ол үшін барлық мүмкіндікті пайдаланған дұрыс. Жұмысыңыз тек қана отырып істейтін болсаңыз, арасында өзіңізге бір 10-15 минут бөлуіңіз керек гимнастика жасап. Сол кезде қан айналымы дұрысталады, иммунитетіңіз орнына келеді. Таза ауа, жеңіл спорт, құнарлы тағам – сіздің денсаулығыңыздың кепілі. Денсаулық – аманат. Аманатымызды сақтай білейік. Үшті пішініндегі ашықат өте оңай, әрі әдемі, тілек жазып, сыйға тартуға таптырмас сыйлық. Түрлі түсті қағаздармен желіміңіз болса жеткілікті. Міне ашық хатымыз дайын, көз тартарлық әдемі әрі оңай. Құрметті көрермен, осымен бағдарламамыз тәмам.
сіздерге пайдалы болды деп сенеміз. Амандықта жүздескенше.